Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғарғы қазақ педагогикалық колледжі мектепке дейінгі бөлімнің 3-ші курс студенті Хомарбек Нұрсәуле. Тақырыбы дәрілік өсімдіктер. Қазақстанның қызыл кітабына енген өсімдіктер. Ұйымдастырылған оқу іс-әрекетіміз ересек тобына арналған. Сабақтың мақсаты: бірінші, өз жерінде өсетін дәрілік өсімдіктер мен дәрілік өсімдіктерді емдеуге қолданудың қарапайым тәсілдерімен таныстыру. Екінші, өсімдіктер туралы білімдерін әрі қарай дамыту, білім көкжиектерін кеңейту. Үшінші, өсімдіктерді қорғауға деген тілектерін арттыру. Қолданылатын көрнекі құралдар мен жабдықтар: дәрілік өсімдіктерден жинақталған гүл шоғы, Қазақстанда өсетін дәрілік өсімдіктердің фото-суреттері, жұмыс дәптері. Ал балалар, тұрайық, шаттық шеңбер жасайық. Біз қандаймыз, шұғылалы таңдаймыз, күлімдеген күндейміз, ренжісуді білмейміз. Қуанамын менде, қуанасын сенде, қуанайық достарым, арайлап атқан күнге. Жарайсыңдар балалар, орындарымызға жайғасамыз. Ал балалар, мен сендерге сұрақ қояйын. Балалар, бір жылда неше мезгіл бар? Қазір қандай жыл мезгілі? Біз көктем мезгілінде қалай киінеміз? Дұрыс айтасыңдар. Мына гүл шоғын көргенде не ойладыңдар? Бұл гүл шоғын сыйлыққа беруге бола ма? Қалай ойлайсыңдар? Балалар, осы гүл шоғына жинақталған өсімдіктерді мұқият қараңдар. Осы өсімдіктерді тақтаға ілінген фото суреттердің ішінен тауып көрсетіңдер. Балалар, бұл жай ғана гүл шоғы емес, бұл сиқырлы гүл шоғы. Бұл өсімдіктердің сиқырын адамдар ерте кезден-ақ білген, оның ауруды емдейтін құдіретін байқаған. Біздің жерімізде дәрілік өсімдіктерде көп өседі. Бүгін солардың біразымен танысамыз. Ал сендер ауырып қалған кездерінде аналарың қалай емдейді? Қандай шөптерді пайдаланатынын білесіңдер? Жол желкен біздің жерімізде көп өседі. Ол қан тоқтатады, микробтарды жояды. Жалбыз оның жапырақтарын қайнатып, суық тиген кезде ішеді. Қалақай оны ұсақтап, жараға танса, тез жазылып кетеді. Өгей шөп гүлдерін қайнатып, суық тигенде ішеді. Бақ-бақ оны ұйқысыздық ауруын емдеуге қолданылады. Көптеген дәрумендері пайдалы. Түймедақ ол көп жерде өседі. Жапырағын жараға жапсырып қойсан, тез жазылып кетеді. Оның гүлдерін суық тигенде де қайнатып ішуге болады. Өйткені біздің жерімізде дәрілік өсімдіктер өте көп өседі. Біз тек негізгілерімен таныстық. Ал балалар, мен сендердің алдарына жұмыс дәптерлерін бердім. Соларды, тапсырмаларды орындайық. Мына бір шағын әңгімені тыңдап көрейік. Бір күні Арман әжесіне қонаққа барды. Шалғынмен кетіп бара жатып, ол түрлі гүлдерді жинап алды. Ол үлкен гүл шоғын сыйлап, әжесін қуантпақ болды. Бірақ әжесі гүл шоғын көріп қуана қойған жоқ. Табиғаттағы гүлдер қалай болса, солай жинап алу үшін өсіп тұрған жоқ. Гүл жинағаныңды жақсы көретін болсан, алдымен оны өзің өсіруді үйрен, деді әжесі. Балалар, әжесі неге немересі сыйлаған гүлге қуанған жоқ? Күтілетін нәтиже орындай біледі. Білетін өсімдіктердің фотосуреттен тауып көрсете алуды, өсімдіктерді қорғауды түсінеді. Дәрілік өсімдіктердің қандай ауру түрлеріне қолданады. Дәрілік өсімдіктердің олардың атауын, оларды қандай ауруларға қолдануға болатынын туралы біледі. Назарларыңызға рахмет.